Бірде Фуллер ештеңе туралы сұрамайтын адам ештеңе үйренбейді деген екен. Ал біздің Абай, пайда ойлама, ар ойла, талап қыл, артық білуге дейді. Баршаға сәлем. Адамға ақыл ой керек, біліммен көңіл және бет. Зияткерлікті таңтар, эфирде бүгін Бәйтерек. Қымбатты теле көрермендер, баптар мен бақтарын сынауға келген ойыншылар мен таныс болыңыздар. Фараби тобы. Фараби тобының ойыншылары Айгерім Абдибекова, оқытушы, Әділ Төлғожаев, студент, Едіге, Әубәкір, математик. Келесі топ Күмістан. Күмістан тобының ойыншылары Асылхан Қалмырзаев, магистрант, Елнұр Әскенұлы, дінтанушы, Нұрболат Нышанбай, саясаттанушы. Үшінші топ Сириус. Сириус тобының ойыншылары Ержан Бақытбеков, қаржы маманы, Айнұр Киреева, экономист, Алмаз Сабыров, студент. Және ойнымызда әдемі музыкамен сүйемелдейтін қазақ шекті аспаптар квартеті. Қымбатты ойыншылар, қош келдіңіздер. Сириус тобының басшысы бізде Ержан Бақытбеков, қаржы маманы, Күмістан тобының басшысы Нұрболат Нышанбай, саясат танушы, Фарабидің топ басшысы Едіге Әубәкір. Сіздерге дәстүрлі сұрақ, біздің бағдарламамызға қалай келдіңіздер, топтарыңыз қалай жасақталды? Сириус тобы? Біздің команда құрамы университет қабырғасында жасақталды. Өмірде де біз достармыз. Және де осы ойын туралы әлеуметтік желілерден естіп, осы ойынға қатысуға шешім қабылдады. Бәрекелді, Күмістан. Біздің Күмістан тобымыз, достарымызбен бірге отырып, бізге дейін қатысқан достарымыздан естідік. Осы Бәйтерек интеллектуалды шоуына қатысу үшін, сондықтан өз білімімізді сынап көруге бел байладық. Фараби. Біздің Фараби тобы, менің досым және оқытушымнан тұрады. Біз бұл Бәйтерек туралы әлеуметтік желілерден және достарым арқылы таныстық. Ереке, Сириус тобы, Сириус деген аты ерекше екен, одан басқа ерекшеліктеріңіз бар ма? Одан басқа біз үшеуімізде Қазақстанның үш тілі аймағынанбыз. Одан кейін университет қабырғасында үшеуіміз үш тілде білім алдық. Яғни қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде әртүрлі тілде білім алып, және бүгіндегі қазақ тіліндегі Бәйтерек шоуына қатысып тұрмыз. Қазақстан қай өңірінен сіздер, бәлкім теледидардан көріп отырғандар сіздерге жанкүйер болар, айтып өтсеңіз. Мен Қазақстанның шығыс өңірінемін. Досым Алмаз батыстан, ал біздің командадағы жалғыз қыз Айнұр ол оңтүстіктен. Жақсы. Енді Күмістан тобының басшысы бізде Нұрболат, саясат танушы, анкетаңызда тіл үйренгенді жақсы көремін депсіз. Қанша тіл білесіз? Корей және ағылшын тілдерін. Енді ағылшын тілінде Бәйтерек зияткерлік шоуы жасасын деген қалай болады? Айтасыңдан. For the bright future for Бәйтерек program. Ай, бәрекелді. Тамаша, қошеметтеріңіз. Енді Фараби тобының басшысы Едіге, математик, өзіңіздің анкетаңызды оқып отырғанда өлеңге де, өнерге де, спортқа да жақын екеніңізді білдім. Бір сөзбен айтқанда сегіз қырлы бір сырлы. Бірақ мінсіз адам сүйексіз балық дейді ғой. Өзіңіздің бойыңызда өзіңізге ұнамайтын бір кемшілік бар ма? Мінсіз адам болмайды, мінсізбін деген оңбайды демекші. Менің кемшілігім сол, маңызды кездесулерге, жиындарға өте ерте келемін. Сол кемшілік. Кемшілігім сол. Бұл кемшілік деп ойламаймын мен. Жақсы. Ал енді қымбатты ойыншылар, ойынның шарты былай. Біздің Бәйтерек бағдарламасының ойыны үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде капитандар ортада қалып, өз ара сайысады. Екінші кезеңде ойыншылардан тағы бір-бір адам шығу керек. Үшінші кезеңде үш топта толық құраммен сайысқа түсесіздер. Ойын шарты түсінікті болса, топ басшылары ортада қалып, қалғандарыңыз арнайы күту залына барып жайғассаңыздар. Оп,
ұпай берілер сөзіне, сенімді үш жан өзіне. Ортада қалса бастайық, алғашқы кезең шежіре. Қымбатты ойыншылар, шежіре айналымының ойын ережесімен сіздерді таныстырып өтейін. Бұл айналымда сіздерге 45 секунд уақыт ішінде мейлінше сұрақтарға жауап беру керек. Жауап болмаған жағдайда келесі деп маған келесі сұрақты оқуға белгі бересіздер. Дұрыс жауап 10 ұпайға тең. Түсінікті ғой? Түсінікті болса бастайық. Бізде бүгінгі ойынды бастайтын Сириус тобы болады. Ереке, дайынбыз ба? Дайын. Көңілге қалай? Керемет. Керемет болса, кеттік. Тайфун сөзінің қытай тіліндегі мағынасы? Үлкен жел. Дұрыс. Сызбада келтірілген өлшемнің нақты өлшемге қатынасы? Масштаб. Дұрыс. Көк пен сарыны араластырғанда қандай түс пайда болады? Жасыл. Дұрыс. Іле Алатауындағы атақты мұз айдыны? Медеу. Дұрыс. Кез келген санды нөлге көбейткенде шығатын сан? Нөл. Дұрыс. Өзеннен егінге су жіберуге арналған жасанды арна? Канал. Арық. Түркияның ақша бірлігі? Лира. Дұрыс. Аманбол шешем, Аманбол күйінің авторы? Құрманғазы. Дұрыс. Франция мен Испания мен шектесетін шағын мемлекет? Андорра. Дұрыс. Клеопатраның өліміне себепші болған жорғалаушы? Жылан. Дұрыс. Сириус тобының ойыншысы Ержан 10 сұрақты тыңдап үлгеріп, 9-ына дұрыс жауап беріп, 90 ұпай жинады. Келесі кезде Күнстанда. Дайынбыз ба? Дайынбыз. Нұрболат, дайын болсақ, кеттік. Рихтер шкаласы нені өлшеу үшін қолданылады? Судың температурасын. Жер сілкінуі, дененің басқа заттың әсерінсіз жылдамдығын сақтауы. Үйкеліс. Инерция. Жетісу құрамына кіретін өзен саны. Жеті. Дұрыс. Апельсин экспорттаудан бірінші орын алатын Еуропа елі. Келесі. Испания. Дәнді дақылдарды орып, жинап алған соң қалған егіс орны. Келесі. Аңыз. Кез келген санды бірге көбейткенде шығатын сан. Санның өзі. Дұрыс. Қытайдың ұлттық валютасы. Юан. Дұрыс. Сар жайлау, сылқылдақ күйлерінің авторы. Татмет. Дұрыс. Титикака көлі қай елде орналасқан? Венесуэла. Боливия. Күнстан тобының ойыншысы 9 сұрақты тыңдап үлгеріп, 4-еуіне дұрыс жауап беріп, 40 ұпай жинады. Келесі кезек Фараби тобында. Едіге, қалай, дайынбыз ба? Дайынбыз. Дайын болсақ, кеттік. Баррель атауы қай шикізатқа байланысты қолданылады? Мұнай. Дұрыс. Солтүстік бағытты көрсететін жұлдыз? Темірқазық. Дұрыс. Науқасты дәрінің өте аз мөлшерімен емдеу жүйесі? Келесі. Гомеопатия. Түгелдей сумен қоршалған құрлықтың бір бөлігі? Континент. Арал. Жылына 10 миллион турист келетін мұражай? Келесі. Лувр. 0-ден 9-ға дейінгі сандардың қосындысы? 77. 45. Жапонияның ұлттық валютасы? Йен. Дұрыс. Қазақтың тұңғыш эпопеясы? Абай жолы. Дұрыс. 5 климаттық белдеуде орналасқан құрлық? Еуразия. Африка. Өз құлағын өзі кескен голланд сүйретшісі? Ван Гог. Дұрыс. Фараби тобының ойыншысы 10 сұрақтың 5-еуіне жауап беріп, 50 ұпай жинады. Сонымен қымбатты топ басшылары, сіздердің ұпай сандарыңыз. Сириус тобы 90 ұпаймен алға шықты. Күнстан тобында 40 ұпай, Фарабиде 50. Қымбатты ойыншылар, келесі кезеңге кім шығады? Өзара ақылдасып алсаңыздар. Үш топтан келген шыңдала ойыншы қалса бір ғана. Кім мықты соны көрейік. Екінші кезең Нұрдала. Қымбатты ойыншылар, екінші айналымымыз. Енді Күнстан мен Фарабида ойыншы ауысты. Сириуста Ереке, өзіңіз қалған екенсіз. Басқаларға сенбейсіз бе? Жоқ әлде өзіңіз өте мықтысыз ба? Енді бүгін мен бағым жанып тұр екен. Темірді қызған кезінде соқтайды ғой, сондықтан өзімде сол қалпында жалғастыра берейін деп шештім. Жақсы. Күнстан тобының ойыншысы бізде Асылхан Қалмырзаев, магистрант. Анкетаңызда футболды жақсы көремін депсіз.
қай футбол командасының жанкүйерісіз? Қазақстан клубтан Ордабасы, әлемдік футболдан Манчестер Юнайтед. Тамаша жауап. Фараби тобының ойыншысы бізде ортаға шыққан Әділ Төлғожаев, студент, арманыңызбен бөліссеңіз. Мен арман Қазақстанның әлем дамыған елдерінің қатарында бол көру, мысалы, сол уақытқа жетуіміз. Тамаша арман. Ал енді қымбатты ойыншылар, Нұрдалы айналымның ойын ережесін қысқа түсіндіріп өтейін. Бұл айналымда сіздерге экраннан 6 категория беріледі. Категория атаулары: Азия, Еуропа, Аустралия, Америка, Африка, Антарктида. Әр категорияда бір-бір сұрақтан жауап беру үшін алдарыңыздағы түймені басуларыңыз керек. Алдағы түймені кім бірінші басса, сол жауап беру мүмкіндігіне ие болады. Жауап қате болған жағдайда мен қарсыластар дегеннен кейін ғана кім екінші түймені басса, сол жауап бере алады. Екінші ойыншының да жауабы қате болған жағдайда үшінші ойыншының жауап беруге құқығы бар. Ойлану уақыты 10 секунд, дұрыс жауап 20 ұпайға тең. Ойын шарты түсінікті ғой? Түсінікті болса, бастайық. Бізде категорияны ұпай саны алда келе жатқан топ бастайды. Бұл бізде Сириус. Қай категорияны аласыз? Америка. Америка. Онда мұқият экранға қараңыз, мен сұрақты оқиын. 14-ші ғасырда Мексика жазығында Теначтитлан қаласын тұрғызған халық ақша орнына қауырсын, қару-жарақ, какаоны тұтынған. Бұл қай халық еді? Уақытты тоқтаттайық. Сириус тобы бірінші оп түймені басты. Жауабыңыз? Ацтектер. Дұрыс. 20 ұпай. Құтты болсын. Категорияны қайтадан Сириус тобы таңдайды. Сонымен? Аустралия. Аустралия. Бұл бізде видео сұрақ. Түймені баспаймыз. Өйткені видео сұрақтан кейін мен тағы да сұрақты нақтылап айтам. Сосын? Кім түймені бірінші басса, сол жауап береді. Бәріміз экранға назар аударайық. 1851 жылы Аустралия шөлінде алтын табылуына байланысты Баларат қаласы бой көтерді. Алтынға қарық болғысы келгендер әлемнің түпкір-түпкірінен осы жаққа ағылған еді. Осы кезде ел тәуелсіздікке ұмтылу жолында алғашқы қадамдарын жасаған болатын. Қазіргі кезде аймақта алтын сарқылғанмен сол кезеңнің жаңғырығы сақталған. Аустралиялықтар алтынды өте жеңіл жолмен алған болатын. Сұрақты пысықтап өтейін. Тұрғындар алтын табуда қандай тәсіл қолданды? Фараби тобы бірінші оп түймені басты. Сонымен? Олар өзен арнасына барып, арнай өздерінің торларымен, яғни сүзіп алатын болған. Сол алтынды. Енді бәріміз экранға назар аударайық. Алтын судағы құмнан арнайы шаралармен сүзіп алынған. Алтын тапқысы келгендер қазірде осылай бақтарын сынауларына болады. Бәрекелді, қабылдаймыз. Дұрыс, алтын судағы құмнан арнайы шаралармен сүзіп алынған. Келесі категория таңдау құқығы Фараби тобының ойыншысында. Қайсын аламыз? Еуропа. Еуропа. Мата бастапқыда Генуя портынан Америкаға жөнелтіліп отырған. Матаның атауына порт атауы негіз болған. 100 жыл бойы матадан жұмыс киімі ғана тігіліп келген. Алайда 1950-1960 жылдар матаға модельерлердің назар түсіп, одан сәнді киімдер тігіле бастады. Матаны атаңыз. Күнстан тобының ойыншысы бірінші боп түймені басты. Жауабыңыз? Джинсы деп ойлаймын. Сіз дұрыс ойлайсыз. Мата атауына Генуядағы Дженова портының атауы негіз болған. Келесі категория таңдау құқығы Күнстан тобының ойыншысында. Мен Антарктида материалы. Антарктида. 1959 жылы АқШ, КСРО және тағы 10 мемлекет Антарктидаға қатысты бір келісімге қол қойған еді. Ол қандай келісім? Сириус тобының ойыншысы шапшаңдық танытты. Ол келісім Антарктида ғылым материалы болып жарияланып, сол жерде ғылыми зерттеуге қана қолданылатын болып келісті. Қабылдауға болады. Антарктиданы бейбіт мақсатта ғана қолдану туралы келісім. 20 ұпай Сириус тобына беріледі. Келесі категория таңдау Ержан өзіңде. Африка. Африка. Сұрақты оқымас бұрын бірінші әуенді тыңдап алайық. Экранға назар аударыңыздар. Күтшейе.
myself in a boat on a river with tangerine trees and marmalade skies. Somebody calls you, you answer quite slowly. A girl with kaleidoscope eyes. Cellophane flowers of yellow and green towering over your head. Look for the girl with the stunning horizon. She's gone. Lucy in the sky with diamonds. Дональд Джохансон жетекшілік еткен экспедиция 1974 жылы Эфиопиядағы Аваш өзенінің бойынан 3,2 миллион жыл бұрын тіршілік еткен әйелдің қаңқасын тапқан болатын. Жаңа ғана әйгілі Битлз тобының орындауында тыңдаған музыка мен Эфиопиядан табылған қаңқаның арасында қандай байланыс бар? Күнстан тобының ойыншысы жауап береді. Археологтың тапқан адамы әлемдегі ең көне адам болып саналды. Ол табылған адам, әйел адам еді, оның аты Люси еді. Битлз тобының әні сол Люсиге арналып шығарылды. Қабылдауға болады. Келесі сұраққа назар аударайық. Азия. 1997 жылы Жапонияның Киото қаласында келісімге қол қойылды. Алайда бірқатар елдер экономикасына нұқсан келтірмей мақсатымен келісімге қол қоймай отыр. Киото хаттамасы атанған келісім нені міндеттейді? Уақыт кетті, тоқтатайық. Фараби тобы жылдамдық танытты, сонымен? Ол ядролық қаруды тек бейбітшілік мақсатында қолдан міндеттейді. Қарсыластар, ереке. Ол атмосфераға шығатын түтінді, яғни көмір қышқыл газдарын реттеу туралы, машиналардың түтінін реттеу туралы. Әрине, дұрыс қабылдауға болады, яғни жер бетіндегі ауа райы жылынып кетпеу үшін ауаға бөлінетін газдың мөлшерін азайту. Бұл халықаралық деңгейде экология мәселесімен бірлесе күресуге бағытталған тұңғыш құжат саналады. Қымбатты ойыншылар, ұпай сандарыңызбен таныс болыңыздар. Фараби тобы 70 ұпай. Күнстан тобы 80 ұпай, Сириус тобы 150 ұпаймен алда келеді. Қымбатты ойыншылар, келесі айналымға 3 топта толық құраммен қатысады. Біліммен шықсаң танылып, сайыстың терең мәнін ұқ, 3 топта толық қатысар, 3-ші кезең самұрық. Қымбатты ойыншылар, самұрық кезеңінің ойын ережесін түсіндіре кетейін. Бұл айналымда да сіздерге экраннан 6 категория шығады. Әр категорияда 2 сұрақтан. Категория атаулары: тарих, география, тұлғалар, мәдениет пен өнер, шарайна, салт, дәстүр. Яшықты ұпай саны алда келе жатқан топ бастайды. Яғни бізде Сириус жауап беру құқығы да соларда. Жауап болмаған жағдайда не қате болса, мен қарсыластар дегеннен кейін түймені кім бірінші басса, сол жауап беру мүмкіндігіне ие болады. Оның да жауап қате болған жағдайда үшінші топ жауап беруге құқығы бар. Ойлану уақыты 30 секунд, дұрыс жауап 30 ұпай. Бұл айналымның тағы 3 ерекшелігін айта кетейін. Сұраққа жауап болмаған жағдайда сіздер самұрық құсын көмекке шақыра аласыздар. Әр топ самұрық құсының көмегіне бір рет қана жүгіне алады. Ол құсты көмекке шақырған кезде экраннан жауаптың 3 нұсқасы беріледі. Соны бірден біреуін таңдап айтуларыңыз керек. Екінші ерекшелік: алдарыңызда тұрған бәйтерек бұталарының біреуінде біздің көмбеміз жасырылған. Мен сұрақты оқығаннан кейін сіздер сол көмбенің ішіндегі затты табуларыңыз керек. Үшінші ерекшелік: бұл енді керемет, көңілдеріңізді көтеріп қояйын. Яғни осы яшықтардың ішінде біздің тосын сыйымыз жасырылған. Бүгін кімнің жолы болады, ойын барысында көреміз. Яғни 30 пайды сый ретінде қанжығаларыңызға
байлаймыз. Тек бір яшықта ғана тосын сый. Ойыншар түсінікті ғой. Түсінікті болса, ойынды бастайық. Бізде фаворит Сириус Ержан айтып тобын сүйреп алға шығарды. Қай категорияны аламыз? Мәдениет пен өнер. Мәдениет пен өнер. 1-2 1. ...1723 жылы барокко стилінде жазылған композитордың туындысы 2 жылдан кейін жарияланады. Жылдың 4 маусымына арналған концерттері 3 бөліктен тұрады. Әр концертіне композитордың өзі сонет шығарған. Жыл мезгілдері деп аталатын концерттің көктем деп аталатын бөлігін қазір қазақ квартетінің орындауында тыңдайсыздар. Композиторды атаңыздар. Уақытты тоқтатайық. Сириус тобы жауап беруге дайын екен. Бұл композитор Антонио Вивальди. Дұрыс, алғашқы 30 ұпай Сириус тобында. Келесі кезек бізде Күнстанда қай категорияны аласыздар? Біз тарихтың біріншісін таңдаймыз. Тарих 1. Ертеде үндістер отқа дымқыл бұталарды лақтырып, үстін біраз уақыт бүркеген, кейін шырпыларды, ағаштарды тастай отырып түтін шығарған. Осылайша үндістер отты не үшін пайдаланған еді? Самұрық құсының көмегіне жүгінуге болатынын ұмытпаңыздар. Біз самұрық құсының көмегіне жүгінейік. Уақыт тоқтатыңыздар, е, түймені басып. Ендеше самұрық құсын көмекке шақырамыз. Сонымен хабар жеткізу үшін, исіне мас болу үшін, масадан құтылу үшін қайсысы? Сіздерде уақыт бітті, бірден таңдауыңыздарыңыз керек. Хабар жеткізу үшін. Хабар жеткізу үшін, дұрыс. Келесі кезек Фараби тобында. Фараби тобы, көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Жақсы. Жақсы болса, бізде ойын барысында талай оқиғаларды көрдік. Яғни, ұпай саны ең соңында келе жатқан топ 3-ші айналымда бірден алға шығып кеткен жағдайлар болған. Сондықтан барлығы өз қолдарыңызда. Қай категория? Салт-дәстүр 2. Салт-дәстүр 2. Тұсаукесер. Сәби қаз тұрғаннан кейін тез жүріп кетсін деген тілекпен жасалатын ғұрып. Тұсау кесуде ала жіп, тоқ ішек, көк шөп тағы басқа қолданылады. Қазақ дүниетанымында тұсауды не себепті көк шөппен кескен? Жауап болса уақытты тоқтата аласыздар. Самұрық құсты көмекке шақыруға болады. Уақыт тоқтатылсын, сонымен... Біз самұрық құсты көмекке шақырамыз. Самұрық құсты көмекке шақырасыздар. Бәр әкелді, екранға назар аударыңыздар. Көбейіп көгере берсін деген ниетпен дәрумен болған үшін, жұмсақ болған үшін қайсын аламыз? Біріншісі, яғни көбейіп көгере берсін деген ниетпен. Жауаптарыңыз дұрыс. Келесі категория таңдау құқығы Сириуста қайсысы? Шарайна 1. Шарайна 1.
Маңғыстау, Қаратау, Тарбағатай мен Сарыарқада тараған мысық тұқымдасына жататын аң 1864 жылы негізі қаланған Мәскеу хайуанаттар бағының символы саналады. Жыртқышты атаңыз. Уақыт тоқтатылсын, Сириус, жауаптарыңыз? Ману. Дұрыс, яғни сабаншы Ману. Қабылдаймыз. Келесі кезек Күнстанда қай категорияны таңдайсыздар? Тарих 2. Тарих 2. Қымбат ойыншылар, бұл сұрақ көмбе арқылы беріледі. Қар сұрақты оқиым, сосын бәйтерек бұталарының біреуінде көмбе бар, соның ішінде жасырылған затты табуларыңыз керек. 1929 жылы биолог Александр Флеминг зерттеу барысында кейбір саңырауқұлақтардың қасындағы бактериялардың жойылып кететінін байқап, антибиотикті анықтаған еді. Ол антибиотик бүгінде көмбемізде жасырылған. Бактерияларды құртатын саңырауқұлақты ғалым қалай атаған еді? Уақыт кетті. Бірден тоқтатайық, сонымен жауаптарыңыз. Пенициллин. Пенициллин. Жауаптарыңыздың бұрыс, дұрыс екенін көмбедегі затты алу арқылы білеміз. Пенициллин. Кезек Фарабиге кеп жетті. Қайсы? Салт дәстүр 1. Салт дәстүр 1. 2 жақ бауырдай жақын, құйрықтай тәтті болсын деген ырыммен жасалатын құдалық кәдесі қалай аталады? Уақытты тоқтаттайық, сонымен... Салт-дәстүр кәдесі құйрық бауыр деп аталады. Құйрық бауыр деп аталады, дұрыс! Қазақ салтында құдалық бекіспей тұрып құйрық бауыр асатпайды. Қымбат ойыншылар, самұрық айналымының бел ортасына кеп жеттік. Осы уақытқа дейін жинаған ұпай сандарыңызды айтып өтейін. Фараби тобында 130 ұпай. Күнстан тобында 140. 210 ұпай мен Сириус алда келеді. Келесі кезек, Сириус, сіздерде қай категорияны таңдайсыздар? Тұлғалар 1. Тұлғалар 1. 1967 жылы Вьетнамға қарсы соғысудан бас тартып, әлем чемпионы атағынан айырылған боксшы кейін атақ дәрежесіне қайта қол жеткізіп, ауыр салмақ бойынша алғаш рет 3 түркін әлем чемпионы атанады. Боксшыны атаңыз. Уақыт кетті. Уақыт тоқтатылсын. Сонымен? Кассиус Клей немесе Мұхаммед Али. Дұрыс, толық жауап. Күнстан, қай категорияны аласыздар? Шарайна 2. Шарайна 2. Тыныс органдарының ішкі қабатына орналасқан сезімтал жүйке талшықтарының тітіркенуінен болатын үдеріс кезінде ауа сағатына 800 шақырым жылдамдықпен шығады екен. Бұл реактивті ұшақтардың жылдамдығымен бірдей. Тыныс алу жүйесіндегі аурулардың жиі кездесетін белгісін атаңыз. Уақыт кетті. 30 секундтарыңыз бар. Уақыт тоқтатылсын, сонымен? Бронха. Түшкіру. Нақты жауап. Түшкіру. Бронха. Түшкіру. Қарсыластарыңыз. Фараби тобы? Біздің жауабымыз астма, яғни демікпе. Астма, демікпе. Сириус тобының айтары бар ма? Біздің топтың ойыншада ол демікпе сияқты. Демікпе деп ойлайсыздар. Үш топтың да жауабы қабылданбайды, өйткені қате, дұрыс жауабы жөтел болатын. Келесі кезек Фараби тобында қай категорияны аласыздар? География 1. География 1.
1905 жылы Кулиннан деп аталған алмас табылды. Өңделмеген алмастың салмағы 621 грамм, 3105 карат болды. Британияның тәжінен пайдаланылған алмас қай құрлықтан табылған еді? Уақыт кетті. 30 секундтарыңыз бар. Бірден тоқтатайық. Фараби дайын екен сонымен. Африка құрлығынан табылған. Әрине, Африка құрлығынан табылған. Келесі кезек бізде Сириуста. Қай категория? Мәдениет пен өнер 2. Бұл сұрақ фильм арқылы беріледі. Сондықтан екранға назар аударайық. Мама, жақсы-жақсы тілектер айтылып жатыр. Менің де сізге айтатын тілегім бар. Солғанша гүлім күзде тоңып, ана деп ән салам. Жүрейін мейлі жүзге толып, бүлбекпін мен саған. Мама, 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 әңгі досен ана, ақзан ана, ана, көңілім кен дала, данасың сен маған, дарасың сен маған. Мақтанатын, мархабатын, махаббатын. Арада бәріміз сүйіп тыңдайтын абзал ана әнінің әуенін жазған композитор Бейбіт Дәлденбаев. Ал сөзін жазған ақынды атай аласыз ба? Сириус тобы әлі самұрық құсын алған жоқ, уақытты тоқтатайық. Бізде сол жайында ойлап тұрмыз, самұрық құсын алсақ дейміз. Самұрық құсын аласыздар. Бәрекелді, самұрық құсы көмекке келсе. Қадыр Мырзалы, Жұбан Молдағалиев, Исраил Сапарбаев. Исраил Сапарбаев. Дұрыс жауабы Жұбан Молдағалиев болатын. Келесі кезек бізде Күнстанда қай категорияны аламыз? Тұлғалар ұяшығының екіншісін. Тосын сый! 30 байларыңыз құтты болсын. Өмірде де жолдарыңыз болғыш ба? Бәрекелді. Енді Фараби тобы сіздерге соңғы сұрақ бұйырған екен. Мұқият тыңдаңыздар. Арналардың көптігінен қала шығыс Венециясы аталған. Алайда тұрғын санының көбеюіне байланысты жол, үй салу үшін бір қатары арналарға топырақ толтырылған қаланы атай аласыз ба? Уақыт кетті, 30 секунд. Жауап дайын болса, алдағы түймені басып, уақыт тоқтатуға болады. Уақыт тоқтатылсын, Фараби тобы, жауаптарыңыз. Біздің ойымызша ол Бангкок. Сіздердің ойларыңыз дұрыс, әрине. Сонымен қымбатты ойыншылар, самұрық айналымы, жалпы ойын өз мәресіне жетті. Енді ұпай сандарыңызбен таныс болыңыздар. Үндістан тобында 170 ұпай. Фараби тобы 190. Сириус тобы 240 ұпаймен бүгінгі ойынның жеңімпазы. Ортаға шығыңыздар, сіздерді құттықтаймыз. Сириус тобына арнайы кітап дүкен желісінің ақшалай сертификатын сыйлаймыз. Және Қазақстан
Бәйтерек зияткерлер клубының мүшелігіне өткендігін айта кетіп, айлық кезең ойынына шақырамыз. Құрметті теле көрермендер, біздің бағдарламамызды білім және мәдениет арнасының сайтынан көре аласыздар және Facebook әлеуметтік желісіндегі арнайы парақшасынан да қарасаңыздар болады. Instagram'da да аккаунттарымыз бар. Бағдарламамызды әдемі музыкамен сүйемелдеген қазақ шекті аспаптар квартеті. Бұрынғылар біз басқаларды үйрете жүріп, өзімізде үйренеміз деген екен. Сау болыңыздар.